Ассаламу алейкум, арқа жұрты эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. 2014 жылдың 7 айында 1700 адам үй жануарларын ұстау ережелерін бұзған үшін әкімшілік жазаға тартылған. Облыстық кардиологиялық орталығында жүрекке ота жасайтын 6 орындық жаңа бөлім ашылды. Футболдан 2 дүркін ел чемпионы қарағандылық Шахтер футболшылары 1,5 ай бойы жалақы көрмеген. 2014 жылдың 7 айында 1700 адам үй жануарларын ұстау ережелерін бұзған үшін әкімшілік жазаға тартылған. Тұрғындардың көбі иттерін ауыздықсыз қыдыртатын азаматтарға шағым түсіреді екен. 2013 жылы Қарағанды облыстық мәслихатының 22-ші сессиясында мысық пен иттерді арнайы орындарда қыдырту туралы қаулы қабылданған болатын. Онда үй жануарларын әсіресе итті жіпсіз және ауыздықсыз қыдыртуға қатаң тыйым салынатын айтылған. Бірақ осыған қарамастан шаһар тұрғындары мәслихаттың шешімін орындауға асығар емес. Биыл елімізде 270 мыңнан астам бала мектеп табалдырығын алғаш аттайды. Соның ішінде 6800-і Қарағанды қаласында. Сабаққа дайындалу науқаны басталып, дәптер, қалам, сөмкеден бөлек ата-аналарды мектеп формасы мазалауда. Бір перзентті мектепке аттандыруда әке-шешенің қалтасы қаншалықты жұқармақ? Оларға кітап бөліне ме? Бұл сұрақтардың жауабын Гүлназия Мирханқызы зерттеп көрді. Бүгін аптаның қақ ортасы болса да базарда кісі көп. Әсіресе баласын жетектеген ата-аналар. Бірі мектеп формасын, екіншілері оқу құралдарын іздеп әбігер. Керек заттардың бәрі бар, бірақ арзаны жоқ. Саудада қарқынды жүріп жатыр. Қала тұрғындары бір балаға шамамен 20 мың кетеді дейді. Перзентін қатарынан қалдырмаймын дейтін әке-шеше қалталарының жұқарғанына көнуге дайын. Бір балаға 40-50 мың кетеді. Если не больше, конечно. Меня отбельмины. Туфли будут 7 мың тұрады. Қарағанның базарына Бішкектің шүберегі үшін көбіне совхоз ауылдардан келіп жатады. Олар ең әуелі балаларын кейіндіріп, дүкендегі тамақты таныс арқылы қарыз қалатындарын айтты. Енді келесе де магазин 30 мың. Жалпы қаламызда 78 мектепте 54 мыңнан астам оқушы болса, оның 6800-ге жуығы биылғы жылғы бірінші сынып балалары. Олардың барлығы біркелкі форма киюді әдетке айналдырған. Ал ата-аналар баланы мектепке дайындау күні санап қымбатқа түсуде дейді. Оның үстіне оқулықтың көбі тегін емес. Жеңілдікті тек жағдайы төмен және жетім балалар ғана алады. Бастауыш сынып оқушылары ағылшын тілі, өзін-өзі басқару, ана тілі, математика тағы басқа тізбектегенде 14 кітап сатып алады екен. Оның жалпы құны 25 мың теңгеден асып жығылады. Жыл өткен сайын қалтаға ауыр тиіп келе жатқан баланы мектепке дайындау науқаны жұрт жанына батса да мойынсынып жүр. Оның үстіне білім және ғылым вице-министрі Есенғазы Иманғалиев баспасөз конференциясында мемлекет балаларға оқулықты тегін беруге міндетті емес деп қойып қалғаны тағы бар. Гүлназия Мирханқызы, Айдын Жахан, Асылхан Амантаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыстық кардиологиялық орталығында жүрекке ота жасайтын 6 орындық жаңа бөлім ашылды. АКШ, Еуропа, Жапонияның техникаларымен жабдықталған ғимарат енді жылына 5000-ға жуық жүрек ақауымен түскен науқастарды емдеуге мүмкіндік алды. Ал ота жасайтын мамандар шетелдерде тәжірибе алмасып келген жоғарғы санатты ақ халаттылар болмақ. Аталмыш емхананың жұмыс барысымен облыс әкімі де танысып қайтты. Бүгінгі таңда жүрек дертіне шалдыққандар саны күннен күнге артып барады. Оның ішінде дүние есігін енді ашқан сәбилер де бар. Қаламызға облысымыздың жан жағынан ағылып келетін науқастар үшін арнайы ота жасалатын ғимарат ашылды. Облыстық кардиология орталығы басшысының айтуынша, бұл бөлім заманауи техника және құралдармен жабдықталған. Науқас орталыққа түскеннен бастап алғашқы медициналық тексерістен өткізілгеннен кейін керекті ота жасалатын болады. Бұл ғимараттың ашылу мақсаты да осыда. Ол аорта қарамағы шунтирование, клапанның пороктары, осын балалардың пороктары, жүректің пороктары. Осы операционный реанимациялы корпус жұмысқа енгізілгенін, мұнынан аса операция біз жасаймыз, деп зуолен отырмыз. Нұрмұхамед Әбдібеков жаңадан ашылған емхананың алғашқы жұмыстарымен танысып, жаңа технологияның көмегімен ота жасалған науқастың қалын біліп, жылдам жазылып кетуіне тілек білдірді. Қазір қалайсыз? Жақсы, сіз жатыңыз. Жақсы, жазылып кеттіңіз. Жаңа ғимаратқа шетелдің құрал жабдықтары мен білікті дәрігерлердің арқасында дертіне шипа болатын ота жасаған Амангелді Тайшықов 7 жылдан бері жүрек дертінен арыла алмай жүрген көрінеді. Ол жерде мүмкіндік болмаған, арқасында мүмкіндік жасап
жақсы тегін. Бір айта кетерлігі, мұнда түскен науқас отасының ақысы мемлекеттік бюджеттен төленетін болады. Ал ақ халаттылар әлі де шетелдің дәрігерлерінің тәжірибелерімен алмасуын жалғастырады. Айман Сағдай, Айдын Жақан, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Үдемелі индустриялық-инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасы аясында Саран қаласында бірнеше маңызды жобалар жүзеге асырылуда. Аталмыш өңірде қабырға панельдерін шығаратын зауыт іске қосылса, жылы орталығы да құрылысын жалғастырып жаңа нысан бой көтеріп келеді. Сонымен қатар Қарағанды резина техника зауыты өндіріс қадамы қарыштау үстінде. Облыс әкімдігінің үйлестіру кеңесінде қаралған жобалар мақұлданып, қолдау тапқан нысандардың жұмысымен танысып қайтқан аймақ басшысы өндіріс орындарының тыныс тіршілігімен танысты. 2012 жылы құрылысы басталған Саран қаласының жылу орталығы жұмысын ағымдағы жылы аяқтауды жоспарлауда. Төрт қазандық жаңадан ауыстырған мамандықтар барлық құрылғыларды 2015 жылдың қыс мезгіліне сақадай сай дайындамақ. Ал Орталық Азия мемлекеттеріне аты таныс Қарағанды резина техника зауытының 50% өнімін алпауыт компаниялар сатып алуда. Олар 200-ден аса компаниямен әріптестік орнатқан. Жылу орталығының жұмысы біздің тікелей бақылауда болады. Құрылысын аяқтап жұмысын бастаса қала тұрғындары үшін де дұрыс болмақ. Қарағанды резина техника зауытының өнімі сапалы екендігін білемін. Әлемге танымал мекемелермен жұмыс жасап келеді. Облысымызда осындай зауыттардың қатары көбейіп келе жатқаны ел экономикасының артуына жол ашпақ. Кәсіпорын мәліметтері бойынша бетон зауыты жобасының құны 1,5 миллиард теңгеден асқан. Бүгінгі таңда жабындық плиталарды шығару өндірісінің желісі жолға қойылып, қабырға панельдерін өндіріп отырған ККК бетон жауапкершілік шектеулі серіктестігі жобасы индустрияландыру картасына еніп, субсидиялау шартына да бекіп, мемлекеттен қолдау тауып отырған кәсіпорындардың бірі. Біздің өндіріс қуатымыз артып келеді. Жақында бір ғимаратты саламыз. Құны 14 миллион теңге. 236 шаршы метр аумақты қамтитын нысанды салу бір апта уақыт алмақ. Әрине бізде құрылыс материалдары сапалы әрі арзанға түспек. Зауыт 2014-2016 жылдарға арналған моноқалалар дамыту бағдарламасы аясында да жұмысын жасауда. Аталмыш зауыт қолжетімді баспана 2020 бағдарламасы аясында баспаналар құрылысын бетон бұйымдармен қамтамасыз етіп, баспана мәселесін шешуде үлес қоспақ. Зауыттың жобалық қуатына жету мерзімі 2016 жыл дейді кәсіпорын басшылары. Қала тұрғындарына бірнеше жұмыс орындары ашылды. Алғаш өндіріске неміс мамандары келіп, тәжірибелерімен бөліскен көрінеді. Зауыттың жобалық қуаты жылына 48 мың шаршы метр темір бетон бұйымдарын шығаруға есептелген. Мұнда бір адамның еңбек өнімділігі жылына 30 миллион теңге болмақ. Бізді құрылыс саласы қарыштап даму үстінде. Біз үшін бетон зауытының маңыздылығы зор. Облыс әкімдігі тарапынан қолдау жасалған мемлекеттік бағдарлама аясында жүзеге асқан зауыт ел игілігіне жарайды деген сенімдемін. Өңір басшылығы Саран қаласына жасалған сапарда көргендеріне оң баға берді. Зауыт жұмысы қарқынынан жаңылмаса тигізер пайдасы көп екен. Ал елді мекен үшін маңыздылығы жоғары саналатын шағын жылу орталығының құрылысы кібіртік демеуі басты назарда ұсталады. Әйтпесе бөрікті аспан қатып 2012 жылы құрылысы басталған нысан биылғы жылу маусымында іске қосылуы керек болған еді. Мақсат Бисенаев, Олжас Кәббасов, Асылхан Амантаев, бірінші Қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галдек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию – это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный.
Кешлер қаласында 2011-2015 жылдар аралығында жемқорлықты жою мақсатында бірнеше шаралар жоспарланған. Сондай-ақ жол қозғалысы қауіпсіздігін сақтау, көше аттарын ауыстыру да өзекті мәселе. Осы және басқа да сұрақтарда қалалық мәслихаттың депутаттары кезекті 39-шы сессияда талқылап қарастырды. Сессия барысында қала әкімінің тапсырмасымен 2011-2015 жылдарға арналған жемқорлықты жоюға байланысты бағдарламаны алдағы уақытта қалай іске асыру жолдары қарастырылды. Бүгінгі күнге дейін тиісті шара құжатта көрсетілгендей атқарылды, дейді қала әкімшілік аппаратының жетекшісі. Осы уақытқа дейін белгіленген мерзімде жемқорлықты жоюға арналған шаралар өткізіп келеді. Бағдарламаның 15 бөлімі үнемі 90 сайын және 7 бөлім бір жылдың ішінде ұйымдастырылады. Аталмыш жағдай бойынша ағымдағы жылы 1-90-да және 1-жартыжылдықта ведомство комиссиясының жиыны ұйымдастырылды. Сонымен қатар Қарағандыдағы мемлекеттік мекеме басшыларына және онда қызметкерлерге бағдарлама аясындағы тиісті шараларды өткізіп, сыбайлас жемқорлыққа қарсы алдын алу жұмыстарын жасау тапсырылған. Ал келесі мәселе жол қозғалысы қауіпсіздігін сақтауға 2013 жылы 255 миллион теңге астам қаржы жұмсалған. Шаһарда 8 бағдаршам орнатылып, 19 бағдаршамға қайта жөндеу жұмысы жүргізілді. Оған қоса 618 жол белгісі мен 10 шақты «Абайлаңыз балалар» деген ақпараттық белгілер орнатылып, кейбірі жаңартылды. Үстіміздегі жылы мемлекеттік бағдарлама аясында жол жөндеуге 160 миллион 704 мың теңге жұмсалды. 556 жол белгілері қойылды және ауыстырылды. 133 аншлаг орнатылды. 43 шақырымға арнайы белгілер түрлі түсті бояулармен салынды. Сондай-ақ жол қозғалысының техникалық ережелері де ескерілді. Қаралған сұрақтар бойынша халық қалаулылары сессия алдында шенеуніктермен, мердігерлермен жүріп, сол орындарда жиындар өткізген. Сондықтан да барлық түйткілдер өз шешімін тапты. Қарағанды қаласының әкімшілігі қарамағындағы жол қозғалысының техникалық жағдайын анықтау қажет. Екінші көшедегі жолдарды жарықтандыру, жүргіншілер соқпағына жалпы жөндеу, құрылыстар жүргізуге кешенді жұмыстар жүргізу. Үшінші жол қиылыстарының құжаттары жасалуы тиіс. Сессияда көтерілген кезекті мәселе шаһарымызда Күнгей шағын ауданындағы көшелердің атын ауыстыру шаралары талқыланды. Аталған сала бойынша тұрғындардың пікірі тыңдалған. Онда әртүрлі пікірлер болғандықтан көпшілік дауыспен қабылданған шешімдер республикалық аномастикалық комиссияға жіберілмек. Күнгей ықшам ауданының 12 көшесінен 10 көшесіне атау берілді. Көпшілік тыңдауларды өткізуге құралған хаттамасы әкімдіктің сайтында, сондай-ақ қала аумағына таратылған. Менің ойымша, әрбір көшеге берілген адам атына сол көшеге шағын ғана тақта орнатылу керек. Ол адамды көпшілік білуі тиіс. Еске сала кетсек, Күнгей ықшам ауданындағы көшелердің атын ауыстыруға байланысты ақпарат құралдарында әкімшілік пен мәслихаттың сайтында жарияланған. Сондай-ақ аталмыш мәселе сессияда да айтылып, әкімшіліктің ведомстволық комиссиясында да қарастырылған. Бұл шаралардың барлығы 39-шы сессияда талқыланып, қажетті шешімдер шығарылды. Жаңабек Нарф, Айдын Жақан, Асылхан Амантаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз одан әрі жалғастырамыз. Елертеңгі жастардың жағдайын жақсартуды қолға алған жастар ісі жөніндегі басқарма Шерубай Нұра су қоймасындағы демалыс үйінде белсенді жастардың басын қосты. Бұл кездесуде қазіргі уақыттағы жастардың басты мәселелері талқыланып, атқарылып жатқан істеріне баға берілді. Қарағанды облысындағы белсенді жастардың ұйымдары биыл 5-ші рет Шерубай Нұрада жиналып, өздерін мазалаған мәселелерін көтерді. Шараны Қарағанды облыстық жастар ісі жөніндегі басқарма мен Қазақстан азаматтары қоғамдық бірлестігі ұйымдастырып отыр. Олар жастарды бірлесіп жұмыс істеуге, бір-біріне көмектесуге шақырды. Бүгінгі өтіп жатқан шара негізгі мақсаты осы жастардың бір-бірімен араласып, жастар ұйымдарының бір-бірімен араласып, олардың тәжірибе алмасуында жатыр. Мысалы, осы 5 жыл бойы өткізіліп отыр. Бұл негізі жеткен жетістіктеріміз осы жастарымыздың, мысалы, жастар ұйымдарының жәрмеңкесіне өткізуіміз. 3 күн бойы бұл лагерге жиналғандар өзара кездесулер өткізіп, тәжірибе алмасады. Сонымен қатар спорттық жарыстар ұйымдастырылып, көңілді тапқырлар клубтарының мүшелері де өз өнерлерін көрсетті. Мен жасыл елде менеджер болып қызмет етемін. Жастардың жиынына қатысу үшін келдім. Биыл міне 4-ші рет бұл жерге көптеген бірлестіктер, қоғамдық қорлар мен жас отандықтар жиналды. Жиынға қатысқандарға арнайы сертификаттар беріліп, спорттық доданың жеңімпаздары кубоктармен марапатталды. Талғат Қалиұлы, Айдын Жақан, Асылхан Амантаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Футболдан 2 дүркін ел чемпионы қарағандылық Шахтер футболшылары 1,5 ай бойы жалақы көрмеген. Команданың атқарушы директоры Ерден Халилин де бұл жайтты жоққа шығарып отырған жоқ.
Оның айтуынша, тек шахтер ғана емес, еліміздің басқа да белді ұжымдары аяқдоп шеберлеріне қарыз екен. Шахтер басшысы 2014 жылы клубқа жергілікті бюджеттен бөлінген қаржыда девальвацияның әсеріне ұшыраған. Сондықтан есеп-қисап жұмыстарында олқылықтар орын алып отыр. Осыған қарамастан, Кеншілер қаласының ұжымы оқу-жаттығу ойындарын өткізіп, жексенбі күні өтетін ойынға дайындықтарын пысықтап жатыр. Арнамыздың тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.